Инталиқу. Әбден жаңағы жәннаттықтар жәннатқа, тозақтықтар тозаққа қарай бөлінген кезде тозақтықтарға мынандай бір бұйрық айтылады екен. Ана тозақтың, тозақ деген нәрсе, Алла сақтатын баршамызды. Ана ыстық жалыны деген нәрсе, ыстықтан, жалыннан құтылуға бола ма? Мысалы, біз қатты күн ысып кетсе, бір күннен қақпалайтын жер болмай қалып, бір сондай бір далада болып қалсақ, күн қатты қызған кезде не іздейміз? Көлеңке іздейміз. Бір қалқалайтын орын іздейміз да, таса іздейміз, бір сая іздейміз. Сол сияқты бір жағдайда тұрған кезде мынандай нәрсе айтылады екен оларға. Интолиқу иля ма кунтум бихи туказзибун. Әлгі өздерің осы күнге дейін өтірікке шығарып келген тозаққа қарай аттаныңдар деп айтылады екен. Қараңдаршы. Аттаныңдар әлгі өздерің өтірікке шығарып келген нәрсеге қарай дейді. Соның ішіне Алла Тағала салып жүргеннен кейін жаңағы көлеңкені іздейді ғой. Сіз ба? Сол көлеңкені іздеген кезінде мына бұйрық айтылады екен. Интолиқу, барыңдар, аттаныңдар. Қай жерге қарай деген кезде иля зиллин зи саласи шуғаб. Үш тармақты дейді. Қараңдар. Шуғаб деген тармақ. От лапылдаған кезде, мысалы айтайық, мынандай бір нелер бөлінеді ғой, оттың жалынынан. Үшкір нелер. Сол үш тармақты қара көлеңкеге қарай аттаныңдар деп айтады екен. Анау қара көлеңке жаңа бізге бір алыста су, жаңа сағым су болып көрінеді ғой. Сондай бір нәрсе жасалады екен ол жерде. Азап, азап, бүкіл нәрсе азап та. Сонда жаңағы қара көлеңкеге қарай асығыңдар деп айтылады екен. Қара көлеңкеге қарай аттаныңдар деп. Сосын жаңа көлеңке деп, оттан қорғайтын көлеңке деген нәрсе болып барады ғой адамдар. Сол жақта тозақтықтар сол нәрсеге бара жатқан кезде Алла Тағала айтады. Ла зулилин, негізі ол салқын көлеңке бермейді ол дейді. Бара жатқан жерлері дейді. Қараңдаршы. Ана бара жатқан жерлері салқын сыйлайтын көлеңке емес дейді. Уәлә юғни минәл ләһәб. Сондай-ақ ол тозақтың жалыны жалындап тұрған, бүйтіп шап берейін деп тұрған нәрселерден ол құтқарамайды дейді ол жер. Сөйтіп сол жерге қарай жүгірісіп жатқан кезде қараңыздар не болады? Иннаха тарми бишарарин кәл қасыр. Ол бір ұшқындарды атқылап жібереді дейді оларға қарай. Осындай үш-төрт аятта Алла Тағала осы қорқынышты сәтті баяндаған. Жаңағы соған қарай жүгіріп бара жатқан кезде көлеңке деп, ол көлеңке емес екен, ол жақтан ұшқындар атылады дейді. Анау ұшқын атылған кезде, ал сендердің жер бетіндегі бір ұшқындарға ұқсамайды дейді ол. Әрбір ұшқын қамал секілді дейді көлемі. Көлем тұрғысынан он үлкен қамал сияқты дейді. Кәәннәху жималатун суфр. Көлемі тұрғысынан қамалдарға ұқсайды, а бейнесі тұрғысынан сары дейді. Қараңыздар. Оттың сары түрі болады ғой, жаңа қызыл сары деген нәрсе. Сол сары түйелер сияқты дейді. Ибн Аббас радиаллаху анху айтады, ағаштың діңгектері де көзделеді дейді. Жималатун деген суфр біздің тілде дейді, мына құрма ағашының діңгектерін де айтады дейді. Усулу шажар, жаңағы діңгектің үлкендігіндей жаңағы ұшқынды лақтырады деп жатыр. Түйенің мойындары сияқты деген. Бұл нәрселер, құрметті жамағат, біз егжей-тегжейіне кіретін нәрсе емес, өйткені мәселе қорқынышты нәрсе айтылып жатыр. Және ол жаңағы кәпірлерге қатысты айтылып жатқан нәрсе да. Көрдіңіз ғой. Өйткені мынандай нәрсе бар. Біз Аллаға шүкір, құрметті жамағат, Алла Тағала жүрегімізге иман сыйлап, тозақ деген нәрсеге біз сенгеннен кейін, енді тозақ туралы қандай сипаттар айтылады, нелер айтылады, олар сізге одан сайын жаңағы тозақтан сақтануыңызға, қорқуыңызға деген нәрсені қоса береді. Ал енді олар асылы тозақ деген ұғымның өзін теріске шығарып жібергеннен кейін, оларға енді тозақ туралы не айтылса да, ол көмектеспейді екен ол. Өйткені мину дейді, қараңыздар. Елшілер жіберіп осындай нәрселерді ескертіп жатқан кезде олар иман келтірмеді дейді. Иман келтірмеді дейді. Не себепті? Бима каззабу мин қабл. Өйткені олар әуелгі айтылғанын өтірікке шығарып жіберген дейді. Әуелгі айтылған сөзді өтірікке шығарып жібергеннен кейін одан кейінгілері ол иман келтірмейді дейді ол нәрсеге. Міне, осы жерде осы аяттарды Алла Тағала айтып жатыр. Мысалы, тақуалар қалай қарсы алынады? Кәпірлер қалай қарсы алынады? Кәпірлердің қарсы алынатын кезеңін айтып жатыр да, мына жерде тозаққа қалай қарсы алынады? Өйткені ақырын бастап жаңа азаптың ішіне кіріп бара жатқан кезде көлеңке, бірден көлеңке іздейді ғой адам. Сол кезде әне көлеңке, соған қарай барыңдар деп айтылады дейді оларға. Қап-қара бір көлеңке сияқты болып тұрады дейді ол, зиллин, қараңыздар. Үш тармақты дейді. Оны білмейміз біз, не үшін ол үш тармақ. Аллах Тағала жақсырақ біледі. Алла бүкіл нәрсесінен сақтасын баршамызды. Сонда жаңағы көлеңкеге қарай жүгіріскен кезде Алла Тағала айтады, ол салқындық бермейді дейді, ол көлеңке емес дейді асылы. Сондай-ақ ол тозақтың жалынынан да құтқармайды дейді ол. Ол бір қулық орын дейді. Олар келе жатқан кезде атып жібереді дейді да. Міне, атқылап жібереді, лақтырып жібереді, үлкен ұшқындарды лақтырады дейді. Енді бұл жерде бұл мына мәселе қамалдың көлеміндей жаңағы ұшқынды лақтырады деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге түсінікті болу үшін мынандай нәрселерді айтады. Мына тері деген нәрсе бар ғой. Сонда айтады, ла ғилазу жилдил кафири дейді. Иснани уа арбағина зираған. Қара, таң қаласыздар. Кәпірдің терісі дейді, тері. Тозаққа салынардан бұрын кәпірдің терісі 42, мына білек деген нәрсе бар ғой, шынтақ өлшемі. 42 шынтақтың қалыңдығындай болады дейді терісі. Көрдіңіз бе? Одан кейін вадирсуху кал ухуд деген. Сахабалар Ухуд тауын көріп жүр ғой күнде Мединада. Ухудты көріп тұрсыңдар ма деген, иә. Кәпірдің азу түсі тура бір Ухудтай болады деген. Қараңыздар. Ол тозақты толтырам деген Алла Тағала. Олардың көлемін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқандай, әмма ман кана ва ин кана мин ахли нари, кімде кім тозақтықтардан болатын болса, уззиму ва фухиму кал жибал дейді. Денелерін Алла Тағала өсіріп жібереді дейді. Өте ірі қылып жібереді. О, биік таулар сияқты дейді. Мына таулар мысалы Ухудтардан үлкен ғой. Биік тауларға айналдырады деген да олар. Дене өте үлкен. Терінің қалыңдығы жаңа 42 шынтақ болады дейді. Қараңыздар, қандай нәрсені айтып жатыр да. Дырсуху, азу түсі Ухуд тауындай болады деген. Мединада сондай-ақ Әл-Байдо деген тау бар. Әл-Байдо деген аймақ бар. Сахабалар, жаңағы мединалықтар біледі оны. Мысалы, жалпы үлкен тау төбе жаңағы. Уафахизуху мислюл байдо деген. Оның жамбасы сол Байдо тауы сияқты болады деген да. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтып жатқан сөздері түсінікті болу үшін да бізге. Одан кейін айтады, уа мақағадуху минан нари, оның тозақтағы тұрағының орнының көлемі, жай панасының орны кама байна Макка уал Мадина деген. Мекке мен Мединаның арасындағы. Барлығы жаңағы пайғамбарымыздан жеткен дұрыс хадистерде айтылып жатқан хабарлар бұл. Жаңағы Мекке мен Мединаның арасы, барып келгендер біледі қаншама шақырым екендігін мысалы. 500-600 шақырымның арасы шығар. Бір кәпірдің орны сонша болады дейді да көлемі. Алла Тағала үлкейтеді от үшін дейді. От үшін үлкейтеді дейді оны. Қараңыздар. Ал мұсылмандарға келетін болса, жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Уа ма мин ахадин ямуту сиқтан уа ла хараман, иннама насу фима байна залика илля буиса ибна саласина сана» дейді. Кез келген осы дүниеде дейді, бір бала дүниеге келмей түсіп қалса, жаңағыдай мысалы несі, түсіп бала шеттеп кетті. Шетінеп кеткен баланы айт, шетінеп кеткен бала болсын дейді. Екінші, қартайып өлген адам болсын дейді. Мұсылман, мысалы айтайық. Қартайып өлген адам болсын. Адамдардың, басқа адамдар осы екі жастың арасында ғой дейді. Кез келген жаңағы адам осылай өмірден озып кеткен кезде мұсылман, ол дүниеге жаңа қайта тірілетін күні илля буиса ибна саласина сана, 30 жастағы адам болып қайта тіріледі дейді. 30 жастағы адам болып қайта тіріледі дейді. Сосын ва ин кана мин ахлил жанна, егер осы 30 жаңағы жәннаттықтардан болса бұл адам дейді, кана аля мисхати адам, Адам алейхиссаламның денесінің көлеміндей болады дейді. Бұл жәннаттық адам. Адам алейхиссаламның денесінің көлеміндей болады. Ал жаңағылардікі үлкен болады екен. Бұл дене бітімі Адам алейхиссаламдікімен бірдей. Ва аля сурати Юсуф. Юсуф алейхиссаламның сұлулығындай болады дейді. Жаңағы сахих хадисте айтып отыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Ва аля қалби Аюб. Аюб алейхиссаламның жүрегіндей болады дейді. Осы мәселе. Міне жәннаттыққа жаңағы беріліп жатқан нәрсе ғой. Жасы несі. Мынандай бір қызық оқиға. Жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Айша анамыздың үйіне келген кезде Айша анамыз айтады: Дахала алейя Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйіме жаңағы кіріп келген кезде, уа кана инди ажуз, менің қасымда бір әже отырған дейді. Мен Бәни Амир, жаңағы Бәну Амир деген рудан, ауылдан. Содан пайғамбарымыз кіріп келіп, бір жақсы нәрсе айтқысы келеді. Бірақ әңгіме жаңағы қалай басталады? Фақола, пайғамбарымыз айтады: Мән хазихил ажуз? Бұл әже кім? Ей Айша. Хия мин халати. Менің нағашы тараптарымнан болған бір кісі ғой дейді. Сосын жаңағы әже айтады: Я Расулаллах, ей Аллахтың елшісі, удғуллаха, Аллаға дұға тілеңізші, Алладан сұраңызшы. Ән юдхиланил жанна, мені жәннатқа кіргізсінші деп. Әже. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір әзіл қылады. Әзілде хақ, хаққа негізделген, шындыққа негізделген әзіл ғой. Я умма фулан, ей пәленшенің анасы дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Иннал жанната, сөзсіз жәннатқа келетін болсақ дейді. Ла тадхулуха ажузун. Оған әже кірмейді дейді. Оған әже кірмейді дейді. Фауаллат табки. О кісі бірден бүйтіп басын төмен түсіре қап жылай бастады дейді. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан екен Айша анамызға: Ахбириха, хабар бер оған. Хабар бер оған. Аннаха ла тадхулил жанна ва хия ажуз. Жәннатқа әже болып кіру мүмкін емес деп айт оған дейді. Сосын Алла Тағала Құранда айтқан аяттарды келтіреді. Инна анша'нахунна иншаа. Біз оларды қайтадан жаңа жаратылыс етіп жаратамыз ғой дейді. Фажағалнахунна абкара. Біз ол әжелер болып қартайса да, ертең қайта тірілетін күні жаңа жаратылыспен жаратып, олардың бәрін қыздар қыламыз дейді. Қараңыз, қандай нәрсе айтып жатыр да Аллах Тағала. Урубан, күйеуін сүйетін, күйеуінен басқаны ойламайтын. Қараңыздар, күйеуіне деген сағынышы, махаббаты тоқтамайды. Мүмкін емес ол нәрсе. Сондай қылып жібереміз дейді оны. Урубан. Атроба, құрбы болады дейді ол қасында. Қартайып кетпейді, жаман болып кетпейді, жаңағыдай нетіп кетпейді деген осы дүниеде бір проблемалар болады ғой. Ондай нәрсе жәннатта жоқ. Соны жаңағы әжеге осындай нәрсені айтқан екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Көрді ме? Міне сондықтан мынау қызықтар өзі. Мысалы, егер біреу егінші болса, егінші. Егінмен айналысатын адам екі түрлі болады. Біреуі сүйіп айналысады да онымен. Біреуі айлық табу үшін айналысады. Егер айлық басқа жерде болса, кетіп қалады. Яғни жалпы оны бір жұмыс ретінде істейді ол. Сонда ана жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады ғой, жәннаттықтардың бірі дейді. Жәннаттықтардың бірі айтады дейді, Раббым деп. Түгел нәрсені Алла Тағала бергеннен кейін мен егін еккім келеді деп айтады дейді. Қараңыздар. Бүкіл нәрсе бар емес пе сенде? Раббым, бүкіл нәрсе бар. Бірақ егінді жақсы көремін деп айтады дейді. Сосын қасымызда бір көшпенді араб отырған дейді, бәдәуи. Олар көбінесе жаңа көшіп жүреді, мал бағады. Сосын ансарлар мен қурайыштар отырған дейді да. Сонда Аллах тағала жарайды деп егін алқабын сол жерде жәннатына жасайды екен оған, көріп қандай емес. Дәнді береді екен да, дәнді салған бетте өсіп шығып жеміс беріп жатады ғой. Жаңағы сонда жаңағы бәдәуи соны естіп тұрған айтады: енді бұл біз емес шығармыз, енді біз көшпеліміз ғой, мына қурайштерден біреу шығар деп, жаңа әзілдеп, қурайштар ғой осы егін егетіндер дегендей. Яғни бұл жерде айтқым келіп тұрғаны, құрметті жамағат, егер де сондай бір адамның бір сүйіп, Алла үшін сондай бір пайдалы істеп жатқан нәрсесі адал, сондай жақсы нәрсе болатын болса, Алла тағала оны жәннатты ары қарай жалғастыра беремін десеңіз, проблема.